Құрметті достар, вақыт шерифлеріңіз қайырлы осын. АТР телеканалының эфирінде «Ерла сазым» программасы. Біз жан үректен топланған сергілерімізді сәлемлаймыз, мен ашыққам. Бүгінгі мұсафырларымызбен таныш етмеге. Бүгін бізде аюдах. Чалғы тақымы, құрметті достар, таныш олыңыз. Ве ашқам дегенде, әлбетте оның азаларынен енді таныш етмеге істейм. Мунивер аға Қарақаш бүгін бізлерінен берабер. Айдер Шаипов, белі труба ұстасы. Мен сорадым, что әм Айдер бей елбасшылық ете екен. Әмде Мунивер аға кімерде елбасшылық ете екен. Мына бойле тақым бүгін бізлерінен берабер. Ве енді яшыларымыз... Айдер бейнің оғлы, мен аңнағаныма көре, Алим бей Шаипы бүгін трампетеде чалачақ. Ве Энвер Кашев аккордеонда, ве дабыр Алим Абибулаев клавиш алетінде. Ве енді адет үзе Джимил аға Кариков, әлбетте бізлернен берабірлікте. Мына бойле ажайып тақым іле бүгін бізлер «Ерла сазым» программасында ажайып ер ве нағмелеріні біз чалачақ мысыз ісе ештежексіз. Бірінжіден енді Мунивер ағадан сорамаға істейм, ансамблінің тешкіл олынувы, насыл, үште, бұ тарих, Мунивер аға, насыл сіз топландыңыз, не вақыт асылында? Тарих асылыда 2 ел оғынды топлаштық, Айдер достымыз телефон аштымаға. Мунивер аға бір состав түзейік, запаяйым деп, орыс сөзлерінде айтылған еді. Запаяйым деген вақытта бір фикір келді ақылыма. Қалайжы деген ат нам келді. Қалайжы деп бір ел намланып үрдіқ. Оның түркісі да бар, қалайжы деген. Сон балалар енді бірінші басамаққа аяқ басалар, ез басалар. Мұнивер аға бұ қалайжы деген ат адамларының ақылына пек ятмай. Өле бұле деп, бұле олайық, өле олайық. Сонра Бақшы сарайда Яны Хави Хани ашылды Айудақ намылы деген. Эрнес арқардашымыз, Рустем ағамыз, аға қардашылар ашытылар. Пек айтулы Хави Хани. О ресторанны біз ашытық. Біз онда чоқ тойлар чалдық, чоқ еліклер чалдық өле да. О ресторанны адынан бізді Айудақ олып қалдық. Бізден оғынде Айудақ ансамблі бар еді. Юсіп ағамыз топлаған еді о ансамбілін. О аюдақ дағылған сон, енді біз аюдақ олмақ. Яны аюдақ. Яны. Бек гүзел, егер Мунивер аға сіз өзіңізден сорасақ, кемане қолыңызда, ве музыка насыл башланды, енді балықтан білмейм, өзіңізде бар еді ме бөле бір істек, яда... Зорлап сізіні музыкаға еоладылар, білмейм. Насыл олды бұл? 10 яшында олғанда бабам асылда гармончалы. Бүгін кеже гармончығы бар. Бұтын анам рахметілі кетшінді кетті 84-ші жылларда. Олар түркіжілер. Асыл сойсопымыз түркіжі, чалғыжылар. Сон бабам музыка мектебіне бармай істемейсін дегенде аккордеонға. Еуде аккордеонымыз бар еді, велікместер деген. Ауын бармақылай едім бір парча. Сон музыкалі мектепке бардық. Анам алып кеткен еді рахметілі. Бір қач айлар музыкалі мектепте аккордеон ожасы ең дегенде баянға берділер мен. Баянға башыладым, бойым етмей. Ожапчы дарыла. Сон чыға-чыға кетем, бармайым мектепке. Бұледа мектептен шығып кеткенде ағылап, бір кемане жоғасы, мен Дубаев Ришат Нұратайыч, о тоқтатып, сен не үшін ағылайсын деп айттым аға. Бұле-бұле, баянын чаламайым, о жапчы қолларыма ұра. Шикайет еттіңіз? Шикайет еттім. Кемане чалмаға істемейсін мі деп айтқанда, білмейм, бегенсем чаларым деп, класқа алып керді. Сонра прослушыне етті, чапкілерінен чалдырды. Сегодняшнего дня ты будешь класс скрипку изучать. Ондан да музыка еліаты башылап кеткен едішті. Бек мерақлы. Мен Айдер бейден сорамаға істейм. Айдер, я не үшін сіз Мунивер ағамызға телефон ашып, тәкіліп еттіңіз? Бір-бірін чоқтан білеміз біз. Чалдық бір вақыт, бір екі той. Оле олды
анда мында балар шынды озыңыз білесіз, үйересіз. И қысмет олды, бер-абер шалмая. Вем ана бөлі ажайып... Эк ел үйреміз шалмаш. Ана бөлі ажайып, чалғы тақымы пейда олды. Джемиляға бірінші ер су ақар тынық-тынық. Бұл енді севімлі халқ ерларымызды. Бұл ерлақында не мүмкін айтыма, ең біріншінен, ең әвелі, әлбетті, ол ғайет популяр бір лирик ер. Оны бізім ұсталарымыз сық-сық ұжыра әтті санадан чешіт түрлі чалғы тақымлар репертуарына бұл тұрқыны алар. Не үшіндір, милет севді бұл тұрқыны. Әм сөзлері пек тесірлі. Юрекке тиген үшін, белкі оның үшіндір. Мунивер ағамыздың ижрасында, қиметлі достылар, бүгін біз бұй еріні діңліжеміз, аюдақ тақымы, демек, ижра еті. Yeah.
Кыметли достар, дыңледік, біз бұ ажайып ерні суақар тынық-тынық Мунивер ағамыздың ижрасында. Ве Мунивер аға, сіз икая еткен едіңіз, что баянға чалмаға қиын олды, кеманеге ауыштыңыз, ожаңыз теклиф етті. Ве, что мектеп, музыка мектебіні битірген соңра, насыл олды соңра аятыңыз? Музыка мектебін битірген сон, Қырғызстан, республикасында, Ош деген шиерде, музыкальный училищаға 79 жылда барып, анда кырдыңыз. Кирдык, оқымаға. Кемане бойынша, е? Кемане бойынша. Оледа бір ел оқыған сон, озыңыз білесіңіз, армия бар еді, одыр бұдыр. Я сон аскерлікте, кене де музыканен оғыраштыңыз, я да башқа. Аскерлікте бұйық бір штатный оркестрге түштім. Документімде язылы еді, артист оркестра, труба. Асылда бірінші курста оқығандымда Узбек драмтеатрына ішке кірген едік. Имтихамлар кеткенде театрға трубачылар керек, кеманеджілер, Узбек драмтеатры бар ошта. Онда башлаған едім кеманеджі, трубачы. Труба керек олғанда труба чала едім, асылда. Узбек театрлары ажайып театр екен. О, симфонический оркестр бар еді. Трубачылар етмей еді, сон бір достым. Енді училищаны бітірежекте, он кетірдім еріме. Мен олі айтулы трубач дөгілім. Бір вақытлері Маргилан шеерінде, бабам емжесі, Аляға деген ұста бар еді, трубачы. Олардан бір шелер оғыренген едік. Олар қарт адамлар олғансы. Оледа яшайыш кетеді, студенческая жизнь деген кебік. Демек, сон арби қызметі барған соңына сіз анда труба чалдыңыз? Анда бұйық барабан дауылдан башлаған еді. Дауыл. Бір ел дауыл чалдым, бір елдан сон трубаны яваш-яваш оғырен едім. Андан сон яш бір солдатын алған сон дауылға оледі бірінші карнетін чалған едім трубада. Сон қайтқан сон кенеде үште оқуыны девам еттіңіз? Қайтқан сон, оқым девам етіп, бітіріп, бір қатшылар анда чалышып, сонра бетан әрекеті башланды, келдік Қырымға. Невбеттеки ер бізде ажай бір ер. Жеміләға не айтмаға мүмкін? Халқы арасында айталар үч мейва, сон ақыз сенің не қазалы, не белялы башың да бар. Доғыр орайды бар, оледі айталар. Бұ ер ақында не мүмкін айтма? Әлбет, бұ ер бізге Түркеден келді, ләкін шоқ еллар әвел. Бұ еріні бұйт ұсталықтен рәметлі ержіміз Февзи Билялов жыра етті. Мен о заманларда қайтарыма чалғы тақымда чалыша едім. Оны сесек құлағымда шынды, шынды яңғырайып. Шынды ерлай. О еріні жыра етті. Ләкен араштырындалар мен япам. Девамлы. Ескі турк кітапларда айны бұ туркіні таптым, бұлдым. Түркеде о да чалына. О да бұ ер, біраз фарқлы варианты, пек популяр. Мерақлы бір ер асылында. Келіңіз, қиметлі достылар, діңілік бүгін кенеде Мунивер ағамызның ижрасында яңғырайжақ. Демек, әке ады бар, үч мейва, ақыз сенің не қазалы, не белялы башында бар. Шынды білежеміз, насыл баш бар бізім қызымызда. Башында бар, башында бар. Ақыз сенің не қазалы, не белалы. Башында бар, башында бар. Баш үстіне елі фа, елі фа.
Кашында бар, кашында бар, юзунде бар. Баш үстіне елефа, елефа, кашында бар, сачында бар, юзунде бар. Severim yar, biri alma, biri darımut, biri yanar. Yar yandım yar, yar sevdim yar. Biri alma, biri arımut, biri danar, biri yanar. Yar yandım yar. Құрметті достар, яйнымызны ве Мунивер ағамыздың ижрасында біз діңледік бұ ажайып ерні. Ве Мунивер аға, сіз айттыңыз, Қырымға көчіп келдіңіз. Я өзіңізні кім оджа деп саяс бұ халқ ер мевзусында? Кімнен бера-бері чалдыңыз, кімден оғырендіңіз бізім халқ ер аваларымызны? Асылыда мектепке барғанда енді бірінші оджа ана-баба ола. Әр бір шейден, тербиядан да, өзім тілін оғырен мекті бешіктен айтқан кебік, менде түркі ерламақына анам, бабам оғыреттілер. Ондан сон, енді жемат арасына чықтық, әлбет, Февиз Білялов, Сабыр Ережепова, Рустем Меметовлерін пек дінледім, дискаларым бар еді. Сон 17 яшында олғанында Садық Ақай бар еді, ұста Алим Османымын. Әлім ағамыздың бабасынан чалған едім. Оларың дауылжысы армияға кетті, енді Әлім ағамыздың қардашы мен алған еділер. Олардан Садық ағадан чөк түркілер өгірендім. Енді Әлім ағамыз Анжан облысында яшадық, бұле Фергана дайлынасында. Пек айтулы мұчылығы жылар чөк еді. Олар келсе, бірді бірі бұле-бұле ғруппа келді. Әлім ерлай бүгін барып, оны діле едік. Сон Білалаға бар еді кеманеже. Чоқ-чоқ оларын айтып, бітірмейін чарес ең. Асылда Сабыр Ережепованы пек чоқ дінледім. Февзяғайы пек дінледім Білалов. И Рустем Меметовым пек бегенім, Бірлағаны. От пластинкалар бар еді. Ол еді баяғы түркілер оғырендік шты. Ве, шты Сабыр Ережепованы дінлеп, оның о ижра еткен ерларыны да, сіз сәвес ижра етмеге деді. Сабыр Ережепованың ерларын бұтын
он стильне бахып, ашхмайып, тетаматынан огренып, иджира итмегеді Севенбек. Адалар сайлинде бо ойле ерларда, не? Элбет, біз бо ерны енді бір қаш кере иджира еттік, лакен бо чалғы тақымды стеді оны иджира етме. Лечаре, адалар пек севелер моторы күні. Пек ажайып, халқымыз да пек севе бо ерны, химетли дослар. Келіңіз дыңлейік Невбетте ерла сазым программасында Адалар сайлинде ері. Ah.
шаладие башаламича. Девам етем, схиметли дослар, яйным изна. Ве мунимирагаш сте сиз айттыңыз кимден огренгениңизни, лякин мен билем сиз бунден берабер йырламакнен берабер, атта өзүңүз де биршилер язмага тырыштыңыз. Догрумун? Бир эки дане турку яздык, буле. Бир дане турку палвантаж бахатаж деп адын койдум. Бу палвантаж Андижан облусунда 47-нчи жылда татарлар топлашып, укоин курдулар. Пек буюк бир нефтепромысла, газ чыккан жерлер. Анда татарлар жерлештилер. Сон эпсе уле бирлешип бир-бирлерине эвлер куруп, бүгүн Ридванга, ярын Жемил агага эвле топлашып, убакыт материаллар жок эле, хамышлар, трубалар, нефти вышкалардан чыккан трубалар арасына хамышлар коюп, жердеги акан нефтин топурагынан камышлар үстүнө бастырып, керамет жерине, шифр жерине болгон нелер, онун үстүнө энди мында кырма келген соң адамдар бир-бирине алышып, анда сен ногай, сен бакшысарайлы, сен тат, улешилер болмады, эпси бир болду, бир ага кардаш кеби болду. Онун меселесине бу турку доголду, фикирлер келди. Энди мында шахадан болсо да, кашан алар да, сен ялы боюсуң, сен ногайсың. Сон ау урусчага кечелер, өзүнүн тилин унуталар. Энди анда нас айтайын мен татарчасына, кырым татар питомниги эди. Корейцилер да, урусчалар да, узбеклер да эпси татарча алып кеткен бир жер эди. Андан соң Янгюл, Чырчык, Аулекте. Ошон үчүн мында кырымга келген соң эпси асыреттик чекип, бир-бирине бутун кырымын эр бир коенде бул палвантаж деген жерде жашаган адамдар анда сачылдылар. Онун үчүн да асыреттик бир-бирлерине чеккен үчүн бул фикир келди. Бул туркуну мен токуп чыгардым. Я Мунивераға палвантаж аңнадык, я бахатаж насыл түштү у жерге? Бахатаж энди бул Судак райондук. Судакка түшкөндө тарахтаж деген кой бар. Жолдон тепеден түшкөндө бакканда бахатаж. Энди у палвантажда тарахташка окшайбы, бахаташы жок да. Онун үчүн да палвантажда бахаташ не апсын, тарахташтадыр бахаташ деп оле уйдурган эдим. Ве мен билгениме көрө иште бул жыр зияде же шынды Судак тарафтарында популяр болду, севелер аны. Бахаташ болгон. Энди анда мени билген адамдар айтажагым биздин тойларда сыйырчыларыбыз, булардын кулагында 2-3 жылдан берли анда мында чокча. Энди мен белгилесем бул эфирден соң бул турку текаранчы. Ким биле бүктүн кырым боюнча Бекин Бегенерлер. Оле белгилейм. Анда Өзбекстанда иштемеси мүмкүн. Шымды ве кыйметтүү достор, иште теклиф этебиз. Келиңиз бера берликте бул ажайып жырны диңлейик. Демек Мунивер ага Карахаш өзү жазган жыр. Эм сөздөрүн, эм музыкасын өзүңүз жаздыңыз. Өзүм токудум. Палвантаж, бахаташ деген жыр. Тарахташтан кочурдале, четирлери кетердале, эки байы арасына палванташа тушурдале. Камышлардан эмлер курады, бир-бирибиз эбиз эллер тутты. Кырыма кайтканы сонура асрет олдык бир-бирибизге. Бакыз достор палванташа, барахташа, бензейот.
ташта, бахата шёрта, дарах ташта, бахата. Бахнут дослар балван таша, дарах таша, бензея. Балван ташта, бахата шне ябца, дарах ташта, бахата. Балван ташта яшадыла, неде гузелі койылы, ай сересле отызыла, уртлақлылар тарақташ, эмарелі бақчы сарайлылар, эпсі олды чаны қарадаш, эмарелі емін оғайыла, эпсі олды чаны қарадаш. Бақыңыз дослар балваны таша, тарақ таша бензейір. Балван ташта бақа таш не япса, тарақ ташта бақа таш. Бақыңыз дослар балван таша, тарақ таша бензейір. Балван ташта, бақа таш не япса, тарақ ташта бақа таш. Бахнус дослар балван таша, тарах таша бензея. Балван ташта баха таш не япса, тарах ташта баха таш. Бахнус дослар балван таша, тарах таша бензея. Балван ташта баха таш не япса, дарахташта бақаташ, дарахташта бақаташ. Санки керчектен де палванташқа барып келдік. Ләкен несі, универға ақылыма не келді? Бүтін қырым бір палванташ олсайды, гүзел олыр еді. Сіз тізген бір үлке, әжай бір үлке, әпсі бақытлы, бір-бірінен яшайлар, ноғайлар, татарлар, бақш сарайлылар. Керчектен де ажайып бір манзара олды. Ве бойлы ер түшінжіге далдырған бір ер, ажайып мевзу. Ве енді бұндан әвел сіз айттыңыз, огрендіңіз белі ұсталардан. Шымды сіздің аюдақ чалғы тақымында, шты сіз барсыз, айдер ағамыз бар. Ве үч енді яш генчілер. Насыл ішбірлік олашты? Шымдыки яшларының фікірлеріне, әрекетлеріне насыл химет кесес? Шындыки яшлар пек талантлы балалар оселер. Ама тек аран бізін тіліміз оларда йоқ. Ау мен айтқан кебі евел бешікте тербия көрмек керек бала озын тілінде. Ну, уста балаларымыз пек чоқ. Бұ бізін озымызын татар түркілеріне ижаде бермек керек. Бір түркіні ирламақ үчін оны анализ етмек керек. Насын адамларға аңлатып, балаларымыз яваш-яваш бұндан бұян, бұ сіздің передача, тер передачасы шыққан соң, чоқ көріп тұрамыз, чоқ-чоқ ұсталарымыз шыға. Енді яваш-яваш огренерлер айтып тұрамыз, репетицияларда бүле чалынмақ керек, бүле чалынмақ керек, озымыздың аваларға иқтибар берейік деген лафлар олып тұрашын.
Айдер Бейден сұрамай істейм, шты Айдер мұна оғлыңыз Алим берабер, мүмкін айтма, чалыша, сәмде евде де берабер, шты мұна Алимның, білмейм, фікірлері, яда халық музыкасын, Алим балықтан әвеседі чалмая, әші музыка тарафтан пек истидатлы балан. Истидатлы, шынды оқы музыкальный училище, да, үшінші курсында. И берабер, әуле, берабер әкел чаламы салдым. Янымда олсын балам, огрынсын, чалсын. Демек, мерақ бар кенеде, халық музыкамызға, халық аламызға. Біле, біле, қадарлық, біле, огрыне. Бабасы бұле ұста янына, яқшы ұста олып чықмақ керек. Бабасындан да ұстын олып чықмақ керек. Енді талап етмек керек, да? Остремыз, яваш-яваш, бізің янында, оселер, қуанамыз. Пек гүзел, ве невбетте бізде Ақтабан ве язға чықсам, шты мана папури мүмкін айтма олажақ. Мен аңнағаныма көре бір шен авалар шынды олажақ. Шты мүнвераға не үшін бұй ерларыны сіз сәледім? Сіз севесіз бұй ерларыны? Мен асылда балалықтан бұй ерларын оғыреніп келдім, бегенем. Ақтабанны бірінші Рустем аға Меметовтен ешіткен едім ерлағанын. Бегеніп қалдым. Бабамлар да бұл түркілерін бегенелер. МЖМ апайы, дудымыз, еңгеміз, рахметлі олды, кезілевде. Мен яш олғанда, енді айтажам да кене, олар кезілевін оғайларында. Сен торным Ақтабан білесін мі деп айтқан еді? Білмейм дуды оғыретсеніз, оғырен әрік. Бұл ешіткен едім бұл мелодиясын сон. Рустем аға ештіген сон, бегеніп қалдым. Алим аға чоқ хирлайады, бабасы, чалғыжылар чоқ хирлайады түркілерін. Ақтабан, чақыжы, бұ айтулы түркілер жемат ішінде, оледі бегеніп қалдым. Ижыра етмеге істейм үшін. Демек, бүгін олар ижыра етілежеклер. Келіңіз, қиметлі достылар, Ақтабан ве ондан соңыра язға чықсам бірден Ерла сазым программасында.
барасана, кызда йок сай барасана. Кетер кызы көрейім, ал барасана. Кетер кызы көрейім, ал барасана. Керчектен де аюдах чалғы тақымы бізлеріні Қырым бойынша доланып кетірді. Шты, әм язға да чықтық, ақтабаннен көріштық. Вем универаға мен аңнағаныма көре, енді сіз палванташ ері язған соңра, белке енді Қырымның бір ажайып ері бар ма Қырымда өле ер, қайырды әпсі татыноғайлар бірлік бірабірлікті яшап, бір-бірін севіп, сайып. Асылдай Қырым ішінде әпсі бірабір яшайлар, яшамақты керек. Татлы, мабетлік, бір-бірін сайып, сеуіп, яшылар қартларын құрмет етіп, өле яшайыш кетсе, сон татлы, мабетлік олады. Мен өле беллейім. Әлбетте. Ве сонғыра сізге базы бір ерларды язмаға қолайжа олыр, оны көріп. Қолайжа, бір туркуда язған едім. Апайым өзен башлы. Әлбетте, біз чалғы-чалғанда қайнағаларымыз бар, оларды қавиханелер тұсалар. Я сен тарақташ үшін язғансын, озенбаш үшін язмасын мы деп, өле сувалілер олған еді. Бір түркучық яздым, чоқ неге чықмады, бір екі тойда ерлаған едім. Ну, әлбет, оныңда яратырық, Жеміл ағамыз ярдым етер, тек аран аранжировка япар, созылерді ажайып. Енді демек, бұл Қырымда доған ерлар? Бұл Қырымда, бұл түркілер екісі де Қырымда доғды. Сонра бір арада отыркында чықарар қелді. Ве, әлбет, яйнымыз соңына айтып келмекте, бұйықтен-бұйық тешекүрлер. Бүгін аюдақ чалғы тақымы еді бізі мұсафырымыз, қиметлі достар. Мен әмінім ажайып дақыларыны яшағандырық бірабірлікте. Мен доғыр айтам, Джимлеға. Доғыр, Редван бей. Ве, біз тұрышажамыз әлбетте фарқлы-фарқлы чалғы тақымларыны бізді көстереме. Ве, мен дабыр қашсыз қошмақ істередім. Ет, пек гүзел бізді авескерларды язалар түркілеріні. Ве, әксері алда бұл түркілер географиянен бағылы. Бақын, бір қач афта әвел Москвалы Асанаға бізді Тувақ ақында еріні ижра әтті. Сон бізді келді Чөл тарафындан, Черноморский тарафындан келді бізді барады Арсенаға. О да географиянен бағылы. Бір еріні бағыштады, тамам, ноғай қызларға, чөл қызы. Чөл қызы. Чөл қызы. О, пек яқшы, пек мирақлы. Ве генштерге бір қач сос айтмақ істередім. Шынды тамам, шынды оқилар, олар музыка оқып, юрты олсын, консерватория олсын. Әлбет, анда чоқ язық ке, қынтар музыканы кечмелер. Лекен, бізім каналымызда тұрышажақ, ве әлбет, ән әвелі өзіңіз тұрышажасыз. Да, Қырымда қалды әсті башлы адамлар. Ондан да қайыры пек чоқ пластикалар чықты. Анда бұйық ұсталықнен бізім тәжібілі артистлеріміз ижра әттер. Яваш-яваш бұ эстафета сізге кечечек. Иллері де Қырым нас яңғыражақ. Сіздің сесінен іле. Тұрышма керек, чалышма керек. Мына бөлі насиятлар олды яйнымыздың соңында Джемил ағадан. Қиметлі достар, да бір керек әпіңізге бұйықтен-бұйық тешекүрлер бізнен олғаныңыз үшін үште. Үміт әтеміз аюдақ чалғы тақымы кележек яйныларымызда да іштірак әттер. Бүгінге ісе салықнен қалыңыз ве иллерді көрішкенде. Музыка.